Батырмын деп кім айтпас, барарға жүрек шыдамас дейді. Ақтамберді жырау. Осы сөз әскерге баратын азаматтарымызға менде бір қарата айтылғандай шынымен. Соңғы кезде қымбатты көрермен отан алдындағы әскери борышын еректі түрде өтеушілердің қатары енді өкінішке қарай азайған. Жас буын шақырудан жалтарып, әр түрлі бір сылтаулармен әскерден қалып қойғысы келеді. Міне осындай бір ауқымды идеологиялық жұмысты қажет ететтесек болады. Шекарамыз шегендеулі, шебіміз мықты ел болу үшін біз осы бағытта жұмыс істеуіміз керек. Қымбатты көрермен, бүгін аталған саланың тыныс-тіршілігі туралы енді біз арнайы меймандарымызды студиямызға шақырдық. Ендеше таныс болыңыздар. Қазақстан Республикасы Ұлттық қауіпсіздік комитеті шекара қызметінің тәрбие идеологиялық жұмыс бойынша жауапты қызметкері Серік Төлеуханов және Қазақстан Республикасы Ұлттық қауіпсіздік комитеті баспасөз қызметінің өкілі Рүстем Құрманғазин бізде таңшолпанда қонақта. Ендеше рұқсат болса төрімізге шақырайық. Ассалаумағалейкум. Ассалаумағалейкум. Қош келдіңіздер. Ассалаумағалейкум. Төлетіңіздер. Қонақжай студиямызға. Жайғасыңыздар. Таң берекелі болсын. Таңшолпан студиясына қош келдіңіздер. Көрермендер қуаныштымыз. Бүгін бізде жағалма болсын. Барша көрермендеріміз қуанып таңын атырып, бүгін таңшолпанды қайта 30 жылдық тарихы бар бағдарламамызды біз жалғастырып жатырмыз. Енді осы ретте егемендік алғаннан бері жалпы ер азаматтардың кез келген уақытта ең бастысы бір қойылатын сұрақтардың бірі, жаңадан біз көрермендерге айтып кеттік, енді өкінішке қарай деп айтып жатырмыз, бүгінде біраз жалтарып кішкене бір қалай айтсақ болады, тым артық кетпей ақ, бірақ бір қашқандай әсер тудыратын жағдайлар жиі кездесіп жатады. Иә, осы ретте сұрай кетейік, бұған не себеп? Бұндай сұрақтар, жалпы бұндай пікір неге соңғы кездері белең алып жатыр? Ең біріншіден де айтып кетерлік, қазіргі кезде сіз айтқандай шақырылу кезең басталып отыр. Ең бірінші шақырылатын әскери қызметші 18-27 жас аралығында шақырылады. Олар физикалық және моральдық психологияға дайын болу керек. Біздің шекара қызметіне ерекшелігі бір нәрсе, ол біз іріктеуді ертерек бастаймыз. Үш кезеңнен тұрады. Ең бірінші кезең қазіргі кезде аудандық қорғаныс істер бөлімшелерінде біздің арнайы тағайындалған әскери қызметшілер олардың жеке істерін тексеріп, содан кейін ішкі істер министрлігінің өкілдерімен, ұлттық қауіпсіздік комитеті өкілдерімен, өз ата-аналарымен кездесіп, солармен және зерттеу жүргізіп жатыр. Екінші кезең енді 1 қаңтар 42-тен басталады. Ол кезде арнайы дайындалған топ жинақталып, сол облыстық қорғаныс істер бөліміне барып, тереңдірек зерттеулер жүргізіледі. Ол психофизиология зерттеу және полиграфология зерттеу және медицина жағына тағы да қосымша тексерістер өткізіледі. Соны 3-ші кезең арнайы тағайындалған адамдар барып жеке сөйлеседі, әрбір шақырушылармен содан кейін осындай іріктеулер жүргізеді. Енді жаңа сіз айтып кеттіңіз, неге бас тартады? Мен ойымша, жеке өз ойым, ол деген тәрбиеден байланысты біріншіден. Тәрбие деген үлкен нәрсе, ол бала туғаннан бастап жаңа ең бірінші ата-анасы дейді. Екіншіден мектеп кезінде тәрбиелеу, содан кейін қоғам, қандай қоғамда ол қалыптасады, солай ол тәрбиеленеді, солай өседі. Мен ойымша көбірек отан сүйгіштікке, өз еліне қызмет атқаруға дайындықты сол кішкентай жас кезінен бастап, бала кезінен бастап соның бәрін түсіндіру керек, айту керек, ол мектепте ол бәрі бекітілу керек. Осындай бір отан сүйгіштік, жауапкершілік, сондай бір қасиеттер тәрбиеленсе адамда, ол өзі отанға деген қызметін атқаруға дайын болады. Біздің конституция бойынша отанға қызмет ол әр азаматтың борышы. Ол өз еркі емес, өз барам ба бармайын ба деген жоқ. Ол әр азамат ол өз борышын атап өту керек, сондықтан атқарып өту керек. Сондықтан адамды қалай қоғамда да, мысалы, бұқаралық ақпарат құралдары бар, жан жақтан өз әскери қызметті жақсы жағына көрсетіп нетсе, сонда адамдың өзінің әскерге бару өз ниетімен баратына оянады деп. Енді жалпы әскерге баратын жігіттер өз күндерін өз тауып сол жерде барынша тырмысып жатады ғой. Студиямызда қазір Гүлекен келеді. Әзірге Гүлекен жоқ, мен шай құйып беріп отырайын. Рұқсат болса, енді жаңа айтып жатырмын, бізде бүгін таңшолпанда жаңа маусым басталып жатыр. Ыстық шайдан ішіп сұхбатқа емін еркін жауап беріп отырсыздар. Ана бере саласыз.
Енді рұқсат етсеңіз мен әріптесімнің сөзін толықтырып кетсем. Әрине, бұл жерде әріптесім дұрыс айтып отыр. Ең алдымен жаңағы отанға деген сүйіспеншілік, отан сүйгіштік, жаңағы барлық әскерге шақырылатын жас жігіттеріміздің, бозбалаларымыздың бойындағы жаңағы қасиеттерді дарытатын ең алдымен отбасында басталады барлығы. Өздеріңізге белгілі, біздің жалпы қазақ халқының өзінің тәрбие институты өте мықты ғой. Бұған дейін тарихымыздан белгілі, қазақтан шыққан қанша хас батырлар, өмір бойы тарихымыздағы тартыс үстінде жүрген қазақ сарбаздары 12-13 жастардан атқа қонып, қолдарына найза алып, жауға қарсы шайқасып, сөйтіп өз бойындағы нағыз батырлық рухтарын тәрбиелеген. Ең алдымен жаңағы бұл жерде бала тәрбиесі, менің ойымша жалпы қазақтың несінде қалыптасуы бойынша мәдениетінде әкеге тікелей байланысты. Өйткені әке көрген оқ жонар деген бар. Одан кейін баланы жастайынан жаңа қайрау. Аты шықпаған ұлдан аты бар төбе, аты аталмаған ұлдан аталатын төбе артық деген сияқты, бүйтіп намысына тиеді. Одан намысты қайрайды. Қоянды қамыс ерді намыс өлтіреді деп намысын бір қайрайды. Одан ақыл жастан деп жаңағы сенім артады балаға. Яғни бұның бәрі отбасында баланың бойынан дарып, бала жас кезінен отан сүйгіштікке еліме қызмет қылсам, жаңдай қайтып елімді қорғау жолында мен өзім бір үлесімді қоса аламын деп бойындағы шынымен де ар жағынан шықса жаңағыдай, жүрегінен шықса жаңағы ондай қалауы, менің ойымша жаңағы әскерге бару бармау деген мәселе туындамайды мүлде. Менің ойым сол. Енді осы ретте біз көрермендерімізден, жалпы біздің елордамыздың тұрғындарынан сауал сұрақ қойғанбыз. Е, жалпы не үшін әскерге баруларыңыз келмейді деген сияқты. Енді рұқсат болса, дәл осы ретте заңды болатын шығар. Егер азаматтардың өздерінің ұстарынан сол пікірлерінің жауаптарын біле отырайық. Е, рұқсат болса. Барлар, арулар, ер азаматтарды құттықтап ән шырқап жатса, неге ер азаматтар өздерінің шынымен азаматтылығын дәлелдеп әскерге барып, өзіміздің қалай айтсақ болады, еліміздің қорғау жолында, осы ер азаматтарды тәрбиелеу жолында бір-бірлеріне демеу болмасқа. Иә, енді әскер ер азаматты тәрбиелейтін орта дейді. Иә, осы ретте енді бізде уақыт аз, тікелей эфир болғандықтан біздің мына көріп отырған жас көрермендерімізді, жігіттерді, бозбалаларды бір жігерлендіріп, әскердің бір оң тұстарын айта кетсеңіз осы ретте. Әскерде енді әскери қызметтен бір ақ жыл ғой қазір. Бір жылдың ішінде кейбіреулер ойлайтын шығар, қазіргі кезде заманауи технология, интернет бәрі дамып кеткен, не істеймін мен бір жылды құртып деп кейбіреулер ойлайтын шығар. Бірақ әскерде көп нәрсені үйренуге болады, көп нәрсені білуге болады. Енді ата аналар баласын жіберген кезде, сол қабылдап алған кезде өздері таңғалады, не деген есейіп кетті, ер болды. Өзіміз де байқап жатамыз ғой, бір барып келген кезде шынымен жас бозбала кеткен сияқты еді келген кезде. Былай қарасам бір жыл, бірақ ол көп нәрсені өзгертеді адамда. Адам өз, мен өзім ойлаймын, және психологтар да айтып отырады, әрбір кезеңнен өту керек, жастық және есею, соның бір кезеңі және әскерге бару деп мен өзім ойлаймын. Әскерге барсаң ары қарай өзіңді дамытуға, өзіңді тәрбиелеуге, ары қарай өсуге де жаңа жолдар ашылады деп ойлаймын. Енді жалпы әскери қызмет туралы айтсақ, әскери қызметте атыс дайындық, дене шынықтыру дайындық, одан басқа бізде арнайы мамандарды дайындаймыз, мысалы жүргізушілер, электриктер, содан кейін аспазшылар, медиктерді дайындаймыз. Сондықтан бір жылдың ішінде бір маманды көтеріп алып кетуге болады. Ол ары қарай мысалы қазір кезде бізде шекара қызметінде келісімшарт бойынша әскери қызметке жинақталу жүргізіліп жатыр. Ол жерге офицерлік құрамға да қабылдаймыз және әскери кафедраны бітірген мамандарды. Және өзіміздің шекара қызметінде немесе басқа әскерлерге қызмет атқарған мерзімді әскери қызметшілерді қабылдаймыз. Сондай осындай мамандарды оқып алғандарды біз тез қабылдап, олар және жалақылары да әлеуметтік жағдайы да одан да жоғары болады. Сондықтан әскери қызметке келіңіздер, ештеңеден қорықпаңыздар, әскери қызметтен көп нәрсені үйренесіздер, есейесіздер, ер боласыздар. Сондықтан енді мысалы университет қабырғасында бір азаматтар қандай да бір сабақтан болмаса бір басқа өзінің бір өнер жағынан көрсетіп жатса,
сол жерде әрмен қарай қалып, жұмысын жалғастыруға, енді жұмысқа орналасуға бір мүмкіндіктер туып жатады, иә? Ал әскерде сондай бір мүмкіндіктер бар ма? Егер азамат өзін шынымен біліктілігімен, бір тәртіптілігімен, жан-жақтылығымен көрсетіп жатса, әрмен қарай. Әрине, дәл солай. Кез келген адамның өз тағдыры өзінің қолында деп айтады ғой, бекер емес. Әскерден басталады барлығы. Негізі ер балаға, ер жігітке әскер үлкен мектеп. Нағыз ерді шыңдайтын жаңағы майдан айтады ғой, ерді майдан шыңдайды. Сол сияқты темір қайнауда шыныққан сияқты ер азаматқа әскер бір жыл уақыттың өзі жеткілікті түсінген адамға. Жаңағы әріптесім айтып кеткендей, біраз мамандықтың басын игеруге болады. Әскери қатаң тәртіптілік, бағыныштылық сияқты өзің жаңа бойыңды бір жинақтылыққа үйретеді де сені. Соны меңгеріп, соны өзіңнің өмірлік ары қарай өмірлік жолыңда пайдалансаң, үлкен мектеп әскер деген. Ал енді әскерде ары қарай жаңа сіздің сұрағыңызды жалғастырсақ, қатардағы жауынгерден бастап, сержанттан кейін жаңағы академияға түсу мүмкіндігі бар. Шекара қызметінің академиясы, ұлттық қауіпсіздік комитетінің академиясына түсіп, ары қарай өз қызметіңді жалғастыруыңа, лауазым бойынша өсуіңе барлық жағдай жасалған. Біздің мемлекетте барлығы оның қарастырылған, жағдай жасалған. Мен өзім міне соны сержанттан бастап, қатардағы жауынгерден бастап сержант, біраз жыл сержант болып жаңа кезекшілік, жаңа шопырлық қызметте жүріп, одан кейін барып қана офицерлік алып, барлық сатыларынан өттім деп айтсам, мысалы келтіре аламын өзімді мысалы. Сол сияқты дәл сондай кез келген азаматтың қолында, дәл біз сияқты біздің орнымызда кез келген қазақтың азаматы отыра алады. Өзімде дәл солай, өзімді жан-жақтылығымен көрсетіп, иә, әрине, бірде спорттан көрсетіп, жаңағы бірде жаңағы біліміңді көрсетіп, бірде жаңағы бір әртүрлі әскерде конкурстар өте көп өтеді, спорттық жарыстар өте көп өтеді. Нағыз өзіңді көрсететін жаңағы жігіттің жаңағы атын шығаратын жаңағы сайыстарда сол жерде жаңағы өзің жарқ етуіңе болады. Сөйтіп жаңағы өз өмірлік жолыңды таңдауыңа үлкен септігі тиеді. Енді менің ойымша тіпті жай қарапайым жағымен егер борыш деген дүниені жаңағы отан алдындағы міндетің туралы айтпаған күннің өзінде де енді адамның өзінің бір өміріндегі бір жылдық бір өзгеріс қой, иә, қалай айтсақ болады, белгілі бір жаңа орта, белгілі бір тәртіп, өзіңді бір басқа бір жағынан, басқа бірінің қырынан көрсетуге бір зор мүмкіндік деп айтсақ болады, иә. Шынымен ер азамат болғандықтан кез келген ер азамат өзінің физикалық тұрғыдан болсын, иә, басқа жағынан болсын шыңдалғанын қалай айтсақ жақсы көреді. Ер азамат болғандықтан өзін көрсеткісі келеді. Сол себепті тән ер азамат. Сол себепті енді айтып жатырмыз ғой, бұрын 2 жыл болды, қазір енді 1 жыл. 1 жылдың өзінде біршама уақытта бір жетістікке жетіп, өзіңді қалай айтсақ болады, үлкен өмірге бір дайындауға зор мүмкіндік деп айтсақ болады. Сол себепті міне экранның ар жағында отырған біз ата-аналарды осы ретте ата-аналарға бір насихат ретінде айта кетейік. Ешқандай да қорықпаңыздар, міне біздің студиямызға келіп отырған меймандарымыз сіздерге бүгешігіл барлығын бүгешігесін айтып беріп толыққанды жеткізді деген ойдамыз. Енді студиямызға келіп таңсәріде біздің ер азаматтарымызды бір қайрап өздерің біздің сауалдарға жауап бергендеріңізге мың алғыс, көп рахмет. Басы білекті, жүректі қазақтың ер азаматтары көп болсын дейміз. Таңдарыңыз берекелі болсын. Ал біз дәл қазір кезекті әсем әнге береміз.